Сәлеметсіңдер ме, балалар? Бүгінгі біздің тақырып Абай ұлы ақын. Абай великий поэт. Сабақтың мақсаты: оқыған, тыңдалған сөз тіркестерін, мәтінді түсіну, понимать текст и прослушанные словосочетания, новые словосочетания на уроке. Сөйлемдерге сұрақтар құрастыру, составлять правильные вопросы к предложениям. Жалғауларды дұрыс қолдану, правильно использовать окончания. Жаңа сөздер: өмір, жизнь, шығарма, произведение, аударды, перевел, ірі, крупный. Балалар, обратите внимание на специфические звуки казахского языка и старайтесь их правильно произносить. Сөздерді сөздік дәптерлеріне жазып алыңдар. Есте сақта, запомните. Личное окончание, жіктік жалғау. Мен өлең жазамын, окончание «мын» в первом лице. Сен өлең жазасың, окончание «сын» во втором лице. Сіз өлең жазасыз, уважительная форма второго лица. Ол өлең жазады, окончание третьего лица. Обратите внимание, здесь суффикс будущего времени, или мы его еще называем переходное настоящее время. То есть можно по контексту употреблять это выражение как в будущем времени, так и в настоящем времени. Мен өлең жазамын. Я буду писать стихи. Мен өлең жазамын. Я пишу стихи. Да? Таким образом можно употреблять. Второе. Мен қазақ тіліне аудардым. Я перевел на казахский язык. Аудардым. Обратите внимание, это тоже личное окончание, жіктік жалғау. Но это личное окончание прошедшего времени глагола. Действие было уже завершено. Если в настоящем, будущем времени окончание «мын», то в прошедшем времени окончание «м». Во втором лице, обратите внимание, окончание «н». В третьем лице окончание «ңыз», то есть в уважительной форме «ңыз», и в третьем лице нулевое окончание. Суффикс прошедшего времени «д» здесь указано. «д», «д», «т», «т». По закону сингармонизма добавляем окончания или мягкие, или твердые. Ребята, запишите, жазып алыңдар и запомните, есте сақтаңдар. Окончание, личное окончание, жіктік жалғау будущего времени или же настоящего переходного времени и окончание прошедшего времени «м», «ң», «ң». Здесь краткие личные окончания. Мен қазақ тіліне аудардым, я перевел на казахский язык. Сен қазақ тіліне аудардың, ты перевел на казахский язык. Сіз қазақ тіліне аудардыңыз, вы перевели на казахский язык. Ол қазақ тіліне аударды, нулевое окончание, он перевел на казахский язык. Таким образом образуется прошедшее время глагола в казахском языке. Оқылым айтылым. Ұлы ақын. Словосочетание, мы его уже знаем, переводится великий поэт. Ұлы, великий. Ақын, поэт. Өлең жазды, писал стихи. Өлең, стихи или же стихотворение. Жазды, писал. Жазды, прошедшее время глагола, писал. Қазақ тіліне аударды. Переводил на казахский язык. Опять же, прошедшее время глагола аударды. Переводил на казахский язык. Или перевел на казахский язык. Да? Ұлы ақынның шығармалары. Произведение шығармалары великого поэта. Уже употреблено в словосочетании. Ақын өмір, табиғат туралы өлең жазды.
Поэт писал стихи о жизни и природе. Табиғат, природа. Өмір, жизнь. Оның өлеңдері әлемнің 33 тіліне аударылды. Его стихотворения были переведены на 33 языка мира. Аударылды. Д суффикс. Переведены. Прошедшее время глагола. Мәтінді тыңда. Көп нүктенің орнына қажетті сөздерді қойып, мазмұнын айт. Вместо многоточий, көп нүктенің орнына, қажетті сөздер, нужные слова, подставь нужные слова и прочитай текст. Ознакомься с содержаниями, и вам нужно знать данное содержание. Новые слова и нужные слова вы можете выбрать здесь. Оқылым айтылым. Мәтінді оқы, прочитай текст. Өзің қалаған 3 сөйлемге сұрақ қой. Составь 3 вопроса к тексту. Сұрақ, вопрос. Тыңдаймыз, слушаем. Абай Құнанбайұлы ұлы ақын, дара тұлға. Абай өмір, өнер, білім, табиғат туралы өлең жазды. Оның өлеңдерін қазақ халқы сүйіп оқиды. Ребята, сүйіп оқиды, читает, любя. Оның өлеңдерін қазақ халқы сүйіп оқиды. Его стихотворения в казахском народе очень любят, читают, любя. Абай орыстың танымал ірі ақындарының өлеңдерін қазақ тіліне аударды. Абай переводил на казахский язык стихотворения известных крупных русских поэтов. Танымал, ірі, крупный. Абайдың шығармалары әлемнің 33 тіліне аударылды. Его произведения были переведены на 33 языка мира. Ребята, текст легкий. Те предложения, которые затруднят вас, я вам помогла перевести. Қалғанын өздерің сами оқыңдар, түсініңдер. Постарайтесь понять. Ребята, посмотрите. В данном тексте из слова аударды и аударылды переводится перевел на русский язык, аударды перевел, аударылды переведено. В чем же различие? Смотрите, аударды — это кто-то перевел стихотворение уже. Аударылды — стихотворение было переведено. Өлең жазды, стихотворение написал. Өлең жазылды, стихотворение было написано. Вот это суффикс «ал» — это в казахском языке называется рахсыз етіс, понудительный залог. То есть действие было кем-то совершено. Аударылды было переведено, жазылды было написано, айтылды было сказано. Вот это, ребята, запомните и запишите себе. Бесінші тапсырма. Үлгіге қара, үлгі пример. Посмотри на пример. Мәтін мазмұны бойынша диалог жалғастыр. По тексту, мәтін по тексту, вы должны были составить 3 вопроса. Вот эти 3 вопроса надо употребить в данном диалоге. Первый вопрос. Саша, или там, допустим, Арман, сен Абай Құнанбайұлы туралы не білесің? Что ты знаешь про Абая Құнанбаева? Абай Құнанбайұлы қазақтың ұлы ақыны, дара тұлға. Оның өлеңдері не туралы?
о чем его стихотворение. Дальше, ребята, вы сами продолжите данный диалог, употребляя вопросы к данному тексту. Жазылым, письменная работа. Көп нүктенің орнына керекті қосымшаны жалғап жаз. Қосымша, окончание, суффиксы, то есть это аффиксы. Надо правильно соотнести окончание и слова. Здесь вы должны вспомнить закон сингармонизма. Сонорные слова, которые заканчиваются на сонорные звуки, прибавляют к себе какой вид окончания? Конечно же, который начинается с сонорного. Если слова заканчиваются на согласный, глухой, қатаң, дауыссыз, то, соответственно, прибавляем окончание, которое начинается на қатаң, дауыссыз. В данном случае исключением является сонорный «и». Он прибавляет к себе звонкую «д», то есть окончание «дан». И второе, это вы должны добавить окончание притяжательной формы третьего лица. Ну, я думаю, что здесь вы сами уже справитесь. Үй жұмысы. В завершении, подводя итоги, вы должны выполнить домашнее задание. Үй жұмысы. Есте сақта, запомни. Абай Құнанбайұлы ұлы ақын, Абай өмір, білім, табиғат туралы өлең жазды. Абай орыс ақындарының өлеңдерін қазақ тіліне аударды. Абайдың өлеңдері әлемнің 33 тіліне аударылды. Мына мәтінді мазмұндау керек. Надо пересказать этот текст. Это ваше устное задание. Письменное задание. Абай туралы ақпаратта. Ты можешь использовать информацию, которую мы на уроке прошли. Можешь найти дополнительно свою информацию. И составить постер на тему Абай қазақтың ұлы ақыны. Абай великий казахский поэт. Жаңа сөздерді қолдан. Используй новые слова. Балалар, сабақ түсінікті болса, если вам все понятно, приступаем к выполнению заданий. Тапсырмаларды орындаймыз. Сау болыңдар, балалар.